Биыл қазақ вальсінің королі Шәмші Қалдаяқовқа 90 жыл республика көлемінде композитордың мерейтойы жоғары деңгейде тойлануда. Ал бүгінге дейін сазгердің күй аспабы миндальмен өнер көрсетіп жүрген Роза апаны танисыз ба? Кейуана бүгінде 69-ды еңсеріп 70-ке аяқ басқанымен ән айтуды еш тоқтатпаған. Бала күнгі әнші болу арманы зейнет жасына толғаннан кейін орындалған Кейуананың бүгінгі арманы Шәмші Қалдаяқовтың 90 жылдық мерейтойында үлкен сахнада ән салу. Талант тәңір сыйы. Талант арқылы көптің көңілінен шыққан өнерпаздың бірі Арыс қаласының тұрғыны Роза Уасханқызы. Роза Сейтқасымова 1951 жылы 10 мамырда Арыс қаласында дүниеге келген. Әкесі Уасхан кісінің атқарып жүрген кәсібінен бөлек сүйікті ісі өнер болған екен. Ол кісі домбыра, сырнай, мандолин секілді музыкалық аспаптарын меңгерумен қатар әнді де жақсы айтыпты. Роза апайға өнерге жақындық дәл осы әкесінен берілсе керекті. 7-ші сынып оқып жүргенімде Елемес Күзенбаев Шәмші Қалдаяқовпен кездесу өткізді. Шәмші ағамыздың алдында ол кісінің екі әнін мандолинмен сүймелдеп орындадым. Ән орындалып біткен соң ол кісі менің қасыма келіп мандолинді қолына алып ән салды. Бұл атақты сазгер Шәмші ағамызбен алғашқы кездесуіміз болды дейді Роза апа. Кейіпкеріміздің Шәмші Қалдаяқовпен екінші кездесуі Шымкент қаласында сауда-саттық техникумында өткен екен. Бұл кездесуде композитордың әндерінен попурри орындаған. Ән аяқталған соң композитордың өзі Роза апаны бірден тани кетіпті. Сол сәтте тағы да ризашылығын білдіріп алғысын жеткізген. Оқып жүріп өңірге әншілік қабілетімен енді таныла бастаған бойжеткен 1972 жылы жерлесі Бектораз есімді жігітке тұрмысқа шығады. Отбасылық өмірі басталған соң белгілі себептермен ән айтуды доғарады. Әнді бірінші класстан бастап айттым. Одан инструменттерді 5-ші класстан бастап үйрендім. Мандол, домбыра, гитар. Үлкен сахналарға шықсам деп армандадым. Бірақ сол үйдегі ата-ана қарсы бола береді ғой, қай уақытта болса да. Үлкен әжем болатын. Сол ән айтуыма қарсы болды. Соның айтқанын істеп, басқа оқу салаға түстім. Соны бітірместе тұрмысқа шығып кеттік. Тұрмысқа шыққаннан кейін ол жанұяңа қарайсың, жанұяңа қарап, ол біраз өлең айтуды ұмытып қалдық. Балалы шағалы болғаннан кейін. Кейіннен сол балдарым өскеннен кейін, қыздарым тұрмысқа шыққаннан кейін қайттан сол баяғы домбырамды, мандолымды қолыма алып, өлең айтып кеттім. Әжелер ансамбліне қатыстым. Шымкентте, облыста мен естімеген бір әнге қатыстым. Әжелер ансамблінде болдым. 2008-ден бастап осы өнер жолына қайттан түстім ғой. Роза Уасханқызының өнердегі екінші тынысы зейнетке шыққаннан кейін ашылыпты. 2008 жылы аудандық әжелер ұйымына мүше болып кіреді. Осыдан кейін ән айту өнеріне қайта бет бұрып, мандолинін қолына алады. Бірнеше байқауларға қатысып, бас жүлделерді де иемденеді. Үлкен сахнаға шығуды әлде де армандаймын. Осы Шәмші Қалдаяқовтың 90 жылдығына қатыссам деген ойым да бар. Сол арманым. Осы бірінші жанұям аман болсын, халқым аман болсын. Сол ендігі арманым сол Шәмші Қалдаяқовтың 90 жылдығына қатысып, сол Шәмші Қалдаяқовтың өлеңдерінен, әндеріне попурри орындасам деген ойым да бар. Бүгінде бейнетінің зейнетін көріп, ұл қыздары мен немере шөберелерінің ортасында асыл әже болып отырған Роза апаның ендігі арманы Шәмші Қалдаяқовтың 90 жылдық мерейтойында үлкен сахнада ән салу.
жай, бұралып ағайын берекеміз сай, ой берекеміз ай. Алтынай Өтебек, Жеңіс Барболов, Арт ТВ жаңалықтары. Көңілдар қандай, осының бәрі қалқымау сенің